Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай, жағдайларыңыз жақсы ма? Достар, бүгін сіздермен бірге тағы да iHerb-тан келген очередной посылкамды распаковка жасайтын боламыз. Көрейік, қандай витаминдар келді. Достар, бұл коробканың артықшылығы, ерекшелігі сонда, бұл жерде келген витаминдар, бұл заказ емес. Чисто мен продажаға алған витаминдерім. Достар, мен де өзімде жеке кәсіпкер ретінде тіркелгенмін, налог төлеймін. Каспи арқылы да алсаңыздар болады менен витаминдер, то есть рассрочка, там ред деген сияқты услугалар тоже бар менде. Сондықтан хабарласыңыздар, мархабат, витаминдерді алсаңыздар болады. Достар, келген витаминдер осылар. Қазір бәрін кезек кезек көрсететін боламын. Вот, мына қызыма берейінші ең бірінші витамин. Хорошо, Айша, покажу, потом беремін ғой, доча. Иә, камераға көрсетемін, беремін апайдан, иә. Бір минутқа, Айшалю. Ну хорошо. В общем, витамин С детский, қазір реті келсе, тағы көрсететін боламын, достар. Все, все, все. Міне, Гуми Кинг деген витамин С. Мына жерде для того, чтобы поднимать иммунитет и антиоксидантное действие, да, придает организму. Вот такие мармеладки вкусные, классные. Вот, күніне, достар, біреуден, екеуден бересіздер, сонда сізге бір айға жетеді бір балаға. Ну, в принципе, можно біреуден ғана беруге. Доза ана жерде, достар, витамин С ның, так, по-моему, если не ошибаюсь, 250, то есть это детская доза, да. Вот. Келесі витамин, достар, ары қарай көре берейік. Витамин С, California Gold Nutrition. Витамин С поднимает иммунитет и помогает коллагену усваиваться в организме. Әжімге қарсы витамин С, сосын иммунитет көтереді витамин С. Мына жерде доза 1000, это үлкендердің дозасы, достар. Даже үлкендердікі 500 деп айтады, 1000 енді үлкенірек доза. Вот, күніне бір штуктан ішесіздер, 60 штук 2 айға жетеді, достар. Вот. Без ГМО, без глютена, без сой. Ну, достар, iHerb-та витаминдер өздеріңіз көріп отырсыздар, мен кәдімгідей фирмасынан алдырамын. Енді оригинал менде 100%, өзім гарантия беремін. Менің витаминдарым оригинал. Енді қазір неше түрлі адамдар шықты ғой, ой, оның несін жасайды, подделкасын жасайды деген сияқты, иә. Вот. Келесі витамин, достар, магний. Мына жерде в капсулах 500 доза магнийдан. Үлкендердің дозасы, достар, 400 норма, иә. Мына жерде 500 доза, енді сәл нормадан көбірек, 100 штук, достар. Күніне біреуден ішесіздер, сонда 100 күнге жетеді. Life Extension деген бренд, iHerb-тағы өте жақсы брендтердің бірі. Обратите внимание. Енді, достар, бағасын сұрағыларыңыз келсе, мен WhatsApp номер қалдырып кетемін, сол жерге жазасыздар. По Казахстану почтамен салып жіберемін. Оны өздеріңіз де білесіздер. Араларыңызда, құдайға шүкір, көптеген кісілер келіп жатыр. Осы витаминдарды мен арқылы витаминдер алып жатыр. Вот, келесі витамин бізде кальций, магний, цинк. Айта беретін бренд 21 Century, менің өте жақсы көретін брендтердің бірі. Қатты қымбат емес және де қолжетімді, действует хорошо. Вот, кальций, магний, цинк, D3. Қазір мына жерде дозасын көріп отырсыздар, міне. Сколько, да, D3 енді көп емес. Кальций мына жерде 1000 доза, магний 400, цинк 15. Для того, чтобы поднимать иммунитет, вот, цинк и буындарыңыз ауырмас үшін, иә. Міне, кальций мына жерде 90 штук, достар. Күніне үшеуден ішкенде бір айға жетеді. Вот, вот такой вот кальций в комплексе. Так. Да, кстати, бұл кальций уже, наверное, девушка заберет. Тоже менен курс оқыған қыздардың бірі бұл витаминді уже алып алды. Келесі витамин, достар, бізде магний, тоже 21 Century деген бренд, міне, iHerb-тағы. Вот, 250 доза магнийдің, ну, нормальная доза, да, көп та емес, аз да емес. Чтобы поддержать в организме магний, можно 110 штук, достар, күніне біреуден ішесіздер, сонда сізге жетеді 110 күнге. Мінекей, ішінде кішкене магний да қосылған, магний оксид. Вот, срок годности, да, так, давайте еще раз посмотрим. Вот, смотрите, барлығы свежий, 26 жылдың 9-8 айына дейін. iHerb-те просроченный товарлар болмайды. Вот, сондықтан өзім де қарап сатам, алып жатқан кісілеріме, иә, қарап көрсетіп беріп жүремін. Достар, келесі витамин бізде тоже 21 Century деген брендтен алыппын. Вот, барлығы бір фирма, иә, көріп отырсыздар. Вот, iHerb-та, достар, бір фирмалар өте көп болып келеді. Солардың бірі 21 Century. iHerb деген кәдімгі сіздердің білетін өздеріңіздің Каспи магазин сияқты платформа. Сондықтан бұл платформа көптеген фирмалардың витаминдерін сатады. Сонымен қатар iHerb өзінің кәдімгідей туған деп айтамыз ғой, өзінен шыққан производствосы бар, достар. Ол мына фирма California Gold Nutrition деген, сосын Lake Avenue Nutrition деген бар, тағы да бірнеше брендтері бар iHerb-тің собственный, да. Вот, чтобы сіздер түсінсін деп жатырмын, бірінші рет көріп жатқан кісілер болса, достар, iHerb деген американский платформа, витаминдер в основном сатады. Достар, мына жерде ер кісілерге және әйел кісіге арналған комплекс, өте жақсы мультивитамин, 100 штуктан каждыйында. Вот, смотрите, какой классный, богатый состав. Мына жерде скриндап алып көрсеңіздер де болады. Витамин А есть, С есть, Д, Е витамин, К витамин, тиамин, рибофлавин, ниацин, В6, фолиевая кислота, В12, биотин. Міне, бәрі бар. Мына, мынау әйел кісілерге арналған, мынау ер кісілерге. А еще есть, міне, пантотеновая кислота, кальций, йод, магний, цинк, селен, коппер бізде, медь, магний и хром есть. Вот такой вот классный витамин для поднятия иммунитета. Вот, конечно, дозалар, достар, бұл жерде көп болмайды, ол мүмкін да емес. Сондықтан, ну, чтобы поддержать в организме различные витамины, минералы, вот такие вот комплексы есть. Әйелге және ер кісіге арналған, достар. Хабарласыңыздар, кімге керек, бісміллә, алып үлгеріңіздер. Так, срок годностін тоже көрсете салайын енді. Может, біреуге интересно, да? 26 жыл, бірінші ай дейді. Келесі витамин, достар, бізде омега-3 из бренда Now. Өткен фирма видеоларымда айттым, достар, көргендеріңіз болса. Мен в основном көп кісілер анадай подписаться етіп, повторно көріп отырады, оны мен білемін. Достар, мен айтқан едім алдында, осы омега-3 қымбаттап кетті сайтта 2000 теңгеге. Сондықтан мен лучше омега-3 из Now алайық деп ойладым да, осыны ала берсеңіздер болады. Өйткені дозасы почти что одинаковая. Да, почти что один, даже мына жерде кішкене көбірек. Вот, и зачем платить больше дедім да, осы омеганы мен сіздерге рекомендую. Молекулярный состав, мына кардиоваскулярный польза есть. Вот, и плюс бұған, достар, мен қостым қасына Д3. Да, Д3 қостым қасына. Әшелек, әкеле тұр, қазір тәтелерге көрсетейік, қайтадан беремін саған, иә? Бижан, умница моя дочь, умница. Вот, омега-3, витамин Д3, міне, осылай в комплексе алсаңыздар болады, достар. Өзім ішіп жүрмін, өте жақсы. Неңізді, иммунитетіңізді көтереді, көңіл күйіңізді көтереді, работоспособностьті көтереді. Міне, шаштың түсуін азайтады, кәдімгідей шашыңыздың түсуі азаяды. Сосын кейін деген ұйқыңыз реттеледі, и түсте мына былжырап, маужырап олай отырмайсыз, бодрый болып солай жүресіз. Если вы работаете, да, вы знаете, что физический труд тоже немаловажен, да, жүгіреміз, нетеміз, жүреміз, садикке апару балаларды, школға апару, иә, соның бәріне активный болу үшін, достар, осындай комплексті қабылдаңыздар. Қыздарға айтарым, советую, рекомендую, алып ішіңіздер. Вот осындай комплекс. Так, срок годностін көрсеттім ба, достар? Мына 26 жыл жетінші ай, 24 жыл төртінші ай. Вот такие вот. Значит, келесі бізде, так, давайте покажу. Это что? Это детский магний из бренда Natural Factors. Детский магний 50 дозада екен, 60 штук, для тех, кто очень гиперактивный ребенок. Достар, магний беріңіздер, кішкене тынышталып сөйту үшін, иә, обязательно магний беріңіздер, рекомендую детям. Так, мына жерде неше штук бар, достар? Бір штуктан ішесіздер күніне, сонда сізге 2 айға жетеді бір балаға, екі балаға бір айға жетеді, достар. Вот. Келесі келген витамин бізде, так, келесі келген витамин бізде Гумми Кингтің кальция с витамином D3, тоже мармеладки, они очень вкусные. Өзім балаларым осыны көп уақыт, осы фирманы, Гумми Кингті берем, өте жақсы. 60 штук, күніне екеуден депті. Ну, в принципе, біреуден берсеңіздер де жарап тұр 2 айға, иә. Сонда, міне, составын көріп отырсыз, Д есть и есть кальций есть и есть еще что есть. Да, Д и кальций есть, друзья. Потому что кальций с витамином D3 хорошо усваивается. Для того, чтобы рост был, тістері дұрыс болды, міне, мускуласы дейді, бойы өссін дейді. Соған арналған витамин. Вот. Так, так, поставим, да, чтобы вам видно было. Так. Келесі витамин бізде, достар, для поднятия иммунитета для детей, да, для детей. Вот өткен заказдарымда осы витаминді алған едім, тоже алдым, мінекей. Они уже кәмпит сияқты болып келеді, мармелад емес уже. А мына жерде, достар, мармелад. Міне, мармелад, мына жерде как кәмпит сияқты. Вот, для поднятия иммунитета. Так, витамин А есть, С есть и цинк есть. Біреуден ішеді, сонда 2 айға жетеді. Өте жақсы фирма Кал. Міне. Вот, «Зачем нужен цинк?» деп жазылып тұр. Так, келесі витаминдар, достар, бізде ол Milk Thistle. Бұл бауырды тазалауға арналған силимарин. Вот экстракт силимарина, 240 доза, для того, чтобы очищаться, мына, и бауырды тазалау үшін 50 штук. Есть в составе артишок и одуванчик. Вот такой вот банка маленькая, да, но она супер большая доза, двойная доза, double strength деп тұр. Сондықтан ал, хабарласыңыздар, бауыр очищение жасаймын деген кісілер болса, достар, жазыңыздар. 27 жылға дейін даже срок годности хороший, свежий, да. Так, келесі витамин бізде для того, чтобы поднять зрение. Қазір бәрі смартфонда отырады, сондықтан лютеин нужен детям для поднятия зрения, да, минеральный комплекс дейді и витамины для зрения дейді. Міне, состав такой, ну, небольшой, но тоже, да, такой комплексный витамин, можно сказать. 60 штук, күніне, достар, біреуден ішесіздер, 2 айға жетеді. Ну, үлкен кісілерге де рекомендую. Так, келесі витамин бізде Б комплекс, да, Б комплекс, 60 штук, поднимает иммунитет, шашыңыздың, тырнағыңыздың дұрыс болуы, көңіл күйіңіздің дұрыс болуы, достар, Б комплекс, Life Extension, әйел кісілерге де советую, рекомендую, прям алып ішіңіздер. Күніне екеуден ішесіздер, сонда сізге бір айға жетеді бір ыдысы. Ну, кейде болады: «Гүлжан, сенде Б комплекс витамин бар ма? Вот мен қазір аламын, күтпеймін», — деген кісілер болса, міне, алып ішсеңіздер болады. Хабарласыңыздар, тоғызыншы ай 25-жылға дейін годен. Вот. Келесі витамин бізде, так, ол мына үлкен витамин С, Doctor's Best деген бренд, iHerb-тағы жақсы брендтердің бірі, 120 штук, со вкусом апельсина деп тұр. Вот, 250 доза, енді үлкен доза. Вот, и давайте я сейчас хочу открыть этот витамин, потому что мен бұны балаларыма алдым, достар. Мен, білесіздер, төрт балам бар, и мен постоянно витамин беріп тұрамын балаларыма, поднимаю иммунитет, зато менің балаларым ауырмайды. Ауырып жатса да, достар, да, ауырып жатса да, жеңіл өтеді. Құдай сақтасын, құдай сақтасын, өте больницаға барып жұрттар сияқты өте қиын жағдайларды өткізбейміз. Аллаға мың да бір шүкір, iHerb сайтқа мың да бір шүкір. Вот, и өзім ұнатқасын тоже начала рекомендовать, кісілерге айтып деген сияқты, иә. Вот, сондай намерениемен, достар, осындай распаковкаларға дейін жеттім. Сондықтан хабарласыңыздар, білмей жүрсеңіздер, достар, міндетті түрде алыңыздар. Вот, ну, стоит, бағасы да, сапасы да өте керемет. Это американское качество. Вот, біздің Ресейдің, я, допустим, Қазақстанның фармацевтикасы бұл Американың деңгейіне жету үшін, білмеймін, бір 100 жыл керек шығар, достар. Неге? Өйткені мына, доча, сен жей ғой. Міне, қызым берген, прям қолын созып. Міне, мынандай вкусные апельсиновые дольки. Вот, күніне біреуден беремін балаларыма. Вот, бізге енді сразу үлкен алу керек, достар, өйткені бізге кішкентай құты деген бір 10 ақ күнге ма жетіп қалады. Сондықтан әдейі осындай үлкенін бірақ алып қоямын. Витамин С ны мен апрель, августтен бастап беремін, зато қазір балаларым жақсы жүреді иммунитеті. Қазір көп жерде не жүріп жатыр, эпидемия, иә. Ондай кезінде балаларым ауырды емес, ауырды, ауырмады емес, ауырды, бір бір күннен температура кетті да, и все, обратно нормализовались. Тогда как ата аналар чатынан оқып отырамын: «Балаларымыз ауырып жатыр, басын көтере алмай жатыр», — деп сөйтіп жазады. Но это айтпай, менің балаларым ондай деңгейге дейін кетпейді, достар. Сондықтан балам ауыра береді деген қыздар, iHerb-тан алыңыздар, прям рекомендую. Менен алмасаңыздар да, өзіңіз алыңыздар, магазиндеріңізде сатылатын шығар, сөйтіп алыңыздар. Жақсы витаминдер, достар. Келесі коробкамыз уже пустой, достар. Келесі витаминіміз мындай, үшеуі бір біріне ұқсап қалған, бір фирма, потому что. Вот, и так, сейчас я вам покажу. Вот так вот. Lil Kit Critters деген бренд. Вот, и тут, значит, у меня мультивитамин, күнде ішетін мультивитамин, 70 штук. Міне, тоже мармеладки. Вот такой мимишный, очень красивое оформление. Прям өте әдемі, достар, өте әдемі. Балаларды қызықтырып, осылай ішсін деп әдейі осылай жасалған. 25 жылдың екінші айына дейін. Екінші витамин бізде омега 3, видите, да, тоже 60 штук. Для того чтобы, міне, мозг, басы жақсы жұмыс жасады және де көзі жақсы көрді деп тұр. Вот тоже, видите, да, мармеладки такие. И бұларды күніне біреу ішесіз, күніне біреу ішесіз. Мына жерде 70, мына жерде 60 штук, достар. Значит, ең соңында бізде витамин С, для того чтобы поднять иммунитет. Еще D3 бар екен и цинк бар екен. Вот, со вкусом мандарина дейді, 60 штук, достар. Міне, тоже, видите, да, мармеладки такие мимишные. 60 штук сонда сізге 2 айға жетеді, достар, 2 айға жетеді тоже. И комплекс 70 күнге жетеді. Прям классно, да? Вот, вот такой вот витамины. Бағаларын, достар, жазыңыздаршы Ватсапқа, мен айтамын. Қазір, честное слово, вот ей богу, есімде жоқ бәрінің бағасын жаттап алу, да. Вот, хабарласыңыздар, бағаларын айтамын, сразу почтамен салып жіберемін. Ал, доча, тағы да бер деп тұр ғой қызым. Жаным, қазір, мә. Уже сен, доча, көп жеп қойдың, енді бүгіндікке жетеді. Мә, үшеу жедің, хватит. Енді бұны биігірек жерге қойып қоймасам, мына қызым тағы бер деп солай сұрап алатыны бар. Балаларды енді нормамен сәйкес беру керек қой, достар. Енді ең соңында витамин С, мына витамин С көрсеттім, иә. А, все, все хорошо, доча. Міне, достар, осылар келген заказдарым. Хабарласыңыздар, айттым ғой, бұның бәрі в наличии, только кальций қыздарымдікі. Кстати, еще тоже Ютубтан келген көп қыздар бар менде. Біз аламыз, но сіз бізге айтыңыз, не келді деген сияқты. Сол қыздарға тоже көрсетемін. Енді олардан қалып жатса, достар, үлгерсеңіздер, алып үлгересіздер. Ал үлгермей жатсаңыздар, фотоларын скриндасаңыздар, мен тағы да заказ беріп беремін. Ал жарайды, достар, осымен видеом аяқталды. Барлықтарыңызға рахмет менімен бірге распаковканы қатысып отырғандарыңызға. Каналға жазылып алыңыздар, потому что у меня постоянно распаковки, буду показывать вам, рассказывать. Вот, пишите ваши комментарии, если есть вопросы, друзья. Всем спасибо за просмотр. С вами была Гульжан. До скорых встреч, друзья. Пока-пока.